Сәлем, сіз мен Алмас Ақын, бисмилләде бастайық. Бүгін Самат Сынканы көтерудің үшінші жолымен таныстырамыз. Үшінші жолы – тек өз мақсатыңмен жүру. Неге тек өз мақсатыңмен жүруім қажет? Себебі, егер адам біреудің мақсатымен жүретін болса, біреудің мәселесін шешумен жүретін болса, ол әрдайым біреудің өмірімен сүріп жатыр деген сөз. Егер адам біреудің өмірімен сүретін болса, оның өмірі жаймен-жаймен нөлге түсетті, сөйтіп мәнсіз, мағынасыз өмірге айнала бастайды. Ол кезде ол адамда өкініш, жалғыздық сезім пайда болады, депрессия, стресс, сосын әрине самооценкаға ол негатив әсер етеді. Сондықтан мен бүгіннен бастап тек өзімнің мақсатыммен, өз өмірлік мақсатыммен, өз жолыммен жүре бастаймын. Ол үшін не істейміз? Бірінші, мен алдымен өзімнің мақсатымды айқындап алуым қажет. Мен не үшін келдім өмірге? Мен кіммін? Менің қандай өмірлік миссиям бар? Соған сәйкес жаймен-жаймен, әсте-әсте әрекеттерді анықтап жылжи бастаймын. Мысалы, менің өмірлік мақсатым әлемнің ұлы, бақытты, бай, қуатты ұстазы болу. Өзіме сұрақ қоямын. Бүгін дәл қазір менің қолымнан не келеді? Кітап оқу. Болды. Кітап оқимын. Қандай кітап оқимын? Педагогикаға байланысты, психологияға байланысты кітап оқимын. Қайдан аламын? Кітап дүкенінен. Қандай? Меломан, тағы басқа. Барамын да, кіріп аламын. Менің алғашқы қадамдарым осы. Иә, өмір мақсатым ондай, бірақ дәл қазір менің қолымнан не келеді? Соны жасаймын. Сонда менде автомат түрде самооценка көтеріле бастайды. Неге? Себебі мен өзімнің дара жолыммен жүріп жатырмын. Өзімнің миссиямды іске асырып жатырмын. Ол маған күш-қуат береді. Ол маған қосымша ресурстар береді. Сұралым ба? Не түсіндіңіз? Комментарияға жазуын сұраймын. Ал енді осыны жүйелі түрде, тиімді түрде іске асыруды қаласаңыз, онда төменде ақпарат бар. Курсқа шақырамын. Сол курста үйретемін. Ізгі ниет пен рухани ұстазымыз, психосоматолог, практик, қаржыгер экономист Алмас Ақын. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыз.